Жарайсың бағзан, жіберме. Жіберме, басып тап. Жіберме, жарайсың. Қанша құрық қалды, бауыр? Соңғы ма не өкіп кетті? Аға, ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Қалайсыздар, аман есенсіздер ме? Аман есенбіз. Алыстан ат терлетіп келдік сіздерге. Иә, қош келдіңіздер. Жол ұзақ, бірақ енді сіздерге келуге тұрарлық болдыңыздар. Енді өткенде көрдік. Дәл осы тұлпардың бәйгінің алды болып жүргенін. Сондықтан осы ақ толқынның бабы күтімі бізге қызық. Енді осы тұста көрермендерге айта кетейік. Мынау ақ толқын деген жүйрік. Бұған дейін бұл сәйгүлік Қызылордада өткен бәйгеде бірінші келіп миллион ұтты. Одан кейін Қарағанды облысы Ақтоғай ауданы Нарманбет ауылында өткен бәйгеде екінші келді. Сол бәйгеде бұл тұлпарға тәнті болған көпшілік көп болды. Өйткені бірінші айналымнан бастап енді топты бастап отты. Енді бұны көруге және бұның шабысын көрсетуге тұрарлық тұлпар. Мәкен, ерттеп атқандарыңызға қарағанда, жаттығуға кірісейін деп атқан сияқты. Иә, дайындық үстінен түстіңіздер. Алдағын көрейік, қызықты. Ақтолқынмен қазір алдағы уақытта жан жақтан танысамыз. Бұның жүрісін, тұрысын, барлығын өзіңіз сипаттап бересіз енді. Әрине. Енді атбегі болғаннан кейін бір ат дайындамайсыз ғой. Қандай аттарыңыз бар басқа? Бас батыр деген жүйрік бар мына жерде. Бас батырды естігіміз бар. Ақтолқынның сіңілісі бар. Қара төбел дейтін құнанымыз бар, бақ торы дейтін құнанымыз бар. Көрсетіңіз? Көрейік. Мынау қара құнан. Бұл қара құнан. Есімі Қара төбел. Қара төбел. Аха. Жасы? Қол тума. Жасы 2 жаста. Аха. 2 жасар. Құнанға дайындап отырмыз бұны. Қол тума. Қол тума бұл. Енді әкесі? Әкесі экспортсет дейтін айғыр. Аха. Шешесі Разлифтің қызы. Осы Атбек ағамыз бар, Нарымбеков Ақан дейтін ағамыз. Сол кісінің қол тумасы бұл. Бұл дайындық үстінде дайындап отырмыз қазір бұны. Дайындап отырмыз. Бәйгі көрді ма? Бәйгі көрген жоқ. Енді көреді бұйырса бәйгіні. Енді қосастар. Иә. Шабысы қалай? Көңілден шығып отыр. Көңілден шығып отыр. Қарулы. Бойымыздан шығып тұр. Жақсы құнан. Жақсы бағы жансын. Үмітіміз көп бұда. Мынау ақ толқынның сіңілісі. Бұны енді баптап бастаймыз. Ақ толқынмен бір әке, бір шеше. Бұл келесі жылға дайындалады бұл. Анау байқап тұрғанымыз бас батыр. Бұл бас батыр деген жануар. Осы Қаракемер ауылының Омарханұлы батыр дейтін ағамыздан қол тумасы. 2018 жылы бір автокөлік өтті. Жетісу жүйрігінде 41 шақырымнан 2 болды. Жетістіктері көп. Биылға дайындық үстінде. Енді дайындап отырмыз. Дене бітіміне қарап, сүйегіне қарап, мынан таза ағылшын деп айтуға келе ма, келмей ма? Енді таза ағылшынға сүйегі келмейді. Өйткені өзінің түр әлпеті осындай жылқы бұның. Тұқымы? Тұқымы? Ағылшынға барады ғой енді тұқымы. Шешесі қолтума, әкесі Россиядан келген айғыр екен. Енді бұл жылқының бәрі қазір жаттығуға шыға ма? Жаттығуға шығады қазір. Шығайын деп тұрмыз. Ерттейтін көмектесетін жігіттер бар ма? Бар, көмектесетін жігіттер. Ол ерттей берсін онда. Аха. Кеңдер, әкел ерді. Бұл тұлпар толығырақ таныстырып өтіңізші, әкесін, шешесін деген секілді. Бұның шешесі таза араб жылқысы. Кел Тараз, Тараз қаласынан шыққан. Айсидора Варалеп шешесі. Әкесі егін дейтін айғыр. Атақты егін? Атақты егін әкесі. Егіннің бел қызы? Бел қызы егіннің. Қанша жасар? Бұл 3 жасар.
Бұл тай құнанында шабылмаған, мінілмеген. Дөненінен бастап дайындадық. Ең бірінші осы 25 мамырда осы атшабарда. Дәл осы 40 жыл, дәл осы атшабарда 40 жылдықтар, 10 жылдық, 20 жылдық, 30 жылдықтар бәйгі шапқан осы жерде. Бір болды осы жерде. Мектеп бітіргендер осы жерге келіп бәйгі жасады. 40 жылдық түлектер жасады. Сол жерге бәйгі жасады. Қанша ат шапты? 50-ге жуық ат шапты. Осы жерге 4 ат қостық. 1, 2, 3, 4 боп қатарынан келді аттар. Төртеуі де өзіңізге? Иә. Дайындап отырған аттар біз. Бірінші болып? Ақ толқын келді. Ақ толқын келді. Жүлдесі? Жүлдесі түйе болды. Түйе. Түйеден басталды дейсіз ақ толқын? Түйеден басталды. 4 күннен кейін Қызылордаға түсті. 25 шақырымнан ол жерде 1 болды, 1 миллион теңге ұтты. Содан 25 күннен кейін Қарқараға түсті, ол жерде 3 болды. Одан кейін, бір айдан кейін барып қостық, вертолет 1 болды, ақ толқын 2 болды сол жерде. Бәрімізге белгілі, сол Нарманбет өткен бәйгеде ақ толқын 2 болып келді. Сол бәйгені еске түсірейікші. Енді бәріміз білеміз, ақ толқынның қалай шапқанын, топтың басында отқанын білеміз. Бірақ соңғы 500 метрлік. Соған жеткенде күші жетпеді ма, екінші орын болып қалды негізі. Тәп-тәуір шауып келе жатыр едік. Иә, соңғы айналымға дейін жақсы жүгіріп алдында отырды. Соңғы 500-дікте сол вертолет екеуі таласты ғой. Иә. Енді дөнендік жасады ма? Оны или аламанға толық жасы жеткен жоқ. Толық жасы жеткен жоқ енді. 3 жасар бұл. Кішкене ертелеу болып тұр аламанға. Вертолеттің жасы басым болып тұр ғой енді былай айтқанда. Иә, иә, иә. Ол қалғанды да мойындау керек. Басым, бағы да, бабы да басым болды. Қызуғанды секілді ғой. Кішкене бар сондай. Басын шайқап шабады. Жібер деп отырады. Иә, сұрап отырады, жібер деп отырады. Ініміз бар. Қараз қаласының тумасы Ержанұлы Бағжан дейтін. Шабандоз, сол жігіт. Опыты бар, жақсы шабады өзі. Жақсы, одан кейін, Нарманбеттен кейін бәйгеге түскен жоқ. Әлі түскен жоқ. Енді Алла қаласа осы Тараз қаласында қыркүйекте болады деп жатыр, соған түсіп па деп отырмыз. Соған қазір дайындық үстіндесіз. Дайындық үстіндеміз, иә. Бүгінгі жаттығу қалай болады? Бүгінгі жаттығу кішкене күрік айландырып жүгіртіп қоямыз. Жай ғана. Қос аяқтатып. Қос аяқтатып. Мәке деймін да, атқа мінгеніміз болмаса шаппағалы көп болды. Лесіп көрейік сіздерге. Ал іске сәт онда. Кеттік. Мәке, атқа мінбегелі көп болды, жаңа алдында ескерттік. Қалай былай енді? Шабысым қалай, тақымым қалай? Жақсы, тақым. Күліп айттыңыз ғой. Ей! Енді бала кезден міндік, одан кейін атты біраз ұмыт қалдырдық. Мен сәл мінгеніміз болмаса енді, осы бигілдіққа бірінші рет шабуым. Енді бас батырдың шабысын көрдім. Маған ауыр боп көрінді ма, жоқ әлде менің тақымым бос па? Жоқ, өзі. Жүгірісі солай бұл аттың. Жүгірісі солай. Аяғы ауыр болады екен, ә? Бұл жай қозғалатын жылқы ғой өзі. Асықпай қозғалатын жылқы болғаннан кейін. Бірақ шаршамайды бас батыр. Шаршамайды, ә. Қанша шақырым таңдамайды. Еш шаршамайды бұл аты. Сіздің тұлпар шабыстырап келе жатыр. Енді кеше ғана тауға барып келдім дедіңіз, ә? Иә, кеше ғана тауға жұмыс істеп келді. Енді бұл жануардың өзі энергиясы көп. Бүгін суытсаң ертең ойнақтап тұратын жылқы ғой. Нағыз бәйгеге арналған тұлпар екен ғой, ә? Солай деуге болады, иә. Осы 24-ші қыркүйекте Тараз қаласына дайынбыз. Бұйырса соған шығасыздар. Алла қаласа. 24-іне дейін әлі 1-2 шабыс бар. Иә, 1-2 суытылу бар әлі, уақыт бар. Бәйгінің жүлдесінде деп жатыр? Автокөлік деп жатыр. Автокөлік? УАЗ автокөлігі деді. 35 шақырымға. 35 шақырым. 35 шақырым. Дәл сол Нарманбеттегі қашықтық қой, ә? Иә, сол қашықтық қой. Бұл жолғы тактикаларыңыз белгілі ма? Әзірге белгісіз ба? Аттың бабына қарайсыз ба? Бабына қараймыз ғой енді. Аттың бабына қараймыз, шамасына қараймыз. Енді қазір ешкімде жаманат жоқ. Иә. Осал бәйгі болмайды ғой. Негізі мәке, мынау алаңдарыңызға сіздер басқа ауылдастармен бірлесіп шығасыздар ма, кезектесіп шығасыздар ма?
Жок, бул тек осы Кара Кемер ауылынын атбек жигиттери бары. Урматты көрүнмөндөр, мына дәл осы Алакандай гана Кара Кемер ауылында 50'den аса жылкы дәл осы алаңда жаттыгады экен. Сонун бир сыпрасын караңыздар, шолуп келе жатыр шаңдатып. Мага кийбир атбегилер осы атты өргө дайындаса күчтүү болот дегенди айтат. Канчалык турасыз? Энди толуктай келсем оган. Өйткени тауда жүргөн аттын аяк алысы, аяк басканы дұрыс болот. Бул жүгөттер тез дамый ма? Тез дамыйды. Талчок мыкты болот атта. Энди өр еңис болгондан кийин аттын да энди сүйөктөрү катаяды го. Я, сүйөктөрү катаяды. Дұрыс көрдүк, ана артта турган биелер сиздики го, э? Я, биздин кол тума жылкылар, бийликте жүргөн жылкылар, ичинде жүгүргөндөрү бар. Байгуткандары бар мы? Байгуткандары бар ичинде. Мына бие эмне бие? Бул ак толкундун чечеси мына бие. Кымбаттуу көрүрмөндөр, жаңа гана Макең айткан ак толкундун чечеси, таза канды араб биеси осы. Бунун эсими? Айсидора. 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 Айсидора деп ким койду атын? Айсидора, чечеси Айсидора болгон, буну да Айсидора деп койдук. А, өздөрүңүз койдуңуздар. Ээ. Акеси де бунун чечеси араб. Араб жылкысы. Айсидора паралеп кой. Бирок экөө уксамайт, экөө тоору жирен. Бунун апа Айсидоранын өзү жирен каска болгон кой. Жирен каска болгон ба? Соган тукум тартып тур кой бунуку. Негизи булай карап турсак энди кымбаттуу көрүрмөндөр, мынау ак толкундун акеси эгин деген айгыр, эгин өздө тору. Бирок энди онун казыркы байгиде чогуп жүргөн кулумдарынын көпчүлүгү жирен каска. Мүмкүн эгиндин де тукумуна тапкан чыгар. Тукумунда бар, эгиндин де тукумунда жирен каска бар. Демек эки торудан жирен түзүп отур. Иә. Тукум деген кандай, э? Мага адетте дайындыктан келгенден кийинчи аттар канча убакыт кантарылып турат? Негизи жүргүзүп жай жүрүп келгенде 2 саат дем алып коебуз. Тер алып, суутуп тауга жумуш деп келгенде 3 саатка, 4 саатка дейин ар кылай. Мага кийбир атбегилер аттын байгиге дайындыгын жалпы камоо тери алып болгон соң билет. Жалпы мынау камоо териден кийин тердин дамын көрүп билип жатат. Сендер кайтып билесиңер аттын дайындыгын? Биз энди ондайды билип жатпайбыз көбүнө, бирок биз мына жалына карап билебиз аттын. Мына байталдар кичине жалы жокко тең болу керек да байталдыкы. Айгырлар кичине жал менен жүгүрө берет. Мына кабыргаларын ашуу керек, суагарларын ашуу керек. Өзү дайын болгон жылкы сүйөгүн билдирип жатат өзү. Энди айтат, дайын болгон жылкы өзү байга тилеп турат дейт, байга тилеп турганын кайтып билет? Энди ар ат ар калай болот. Бир ат жаңагындай секирип ойноктап жер тарып турат. Кээ бир аттар сабырланып калат, ар калай боло берет аттар. Энди булар адам сыяктуу табигат ар түрлүү болот го? Табигат ар түрлүү болот, э. Жиберетин убакыт жок болду, жемчөбүн берейик аттардын. Жүрүңүз. Мына байги жакын калды азыр. Көбүнө ушундай таудун чөбүн беремиз, сулуу беремиз аттарга. Ак толкунга, башка да кошулатын аттарга. Жоңушка бермейсиздер? Жоңушка энди байгиден кийин көбүнө кырдын чөбүн жейт аттар. Осу таудын чөбү. Осундай гана мөлчөрдө бересиздерби? Иә, буну пока бүтүп шалдырып суугарбаганга гана осундай мөлчөрдө беребиз. Сосун түнгө тагы саламыз аттарга. Сулуусун канча мөлчөрдө бересиздер? Сулуусун жарты шелек, бир шелекке дейин беребиз. Сулуу ауырлык этпейт? Ауырлык этпейт атка. Мурункудай бийдай, арпа ондай бермейбиз. Жакшы. Мынакей кымбаттуу көрөрмөндөр, 400 чакырымды артка салып Жамбыл облусу Талас ауданы Аккум ауылына да келдик. Казыр саналуу сәттен кийин биздин тулпар Аламанга кошулат. Жанына, жанына турасың. Ал, сәттилик. Бисмиллах. Thank you.
Бай жетектеп чыгайык мага. Каз, каз. Катта дейт соң. Тура тур. Бисмилла. Алан кылай экен алай. Жумсак бекен. Негизи кумда алып жер экен булай карасаң. Негизи кумда алып, бирок өтө мыкты дарышка жасалмаган. Орташа. Орташа. Бир айналып чыктыңыздар ма? Бир айналып чыктык. Сай салабам экен. Балалар шауып чыкты, жүрүп көрүп чыкты сол кезде. Содан кийин айтты. Энди бар кишкене жерде. Ыңгайсыз жерлер бар, э? Ыңгайсыз жерлер бар, э? Мен оны багжан билетин чыгар. Қалай шабу керектігін, е? Қымбатты көрермендер, Бағжан есімді азамат мұны осы ақтолқынды тақымдап жүрген жігіт. Өткенде қателеспесем, Нарманбетте шаптың ба сен? Қанша бәйге өттің? Білмеймін, көп бәйге өттім. Жасың қаншада? 12-де. 12-де. Жақсы, тақымың талмасын. Аламанның алды бол. Ұйымдастырушылардың айтуынша 40-ға жуық ат тіркелген, қазір бұлар бәйге алаңына шығайын деп тұр. Арасында біз өзіміз баптап келген ақ толқын бар, оның сыртында дүбірлі додаларда үздіктер қатарынан көрініп жүрген Гүлсары бар, тайында мықты бәйгелерді ұтқан Жүрек торы бар. Ат бәйгелердің болжамы бойынша дәл осы үш ат арасында бәсеке болады. Енді бап шаба ма, бақ шаба ма, ол жағы белгісіз енді. Қазір Аққұмдағы ауа температурасы +28 градусты көрсетіп тұр. Дәл осы ауа райы будан аттарға қолайлы дегенді айтады атбегілер. Қалай болады? Бірге көрейік. Мінекей қымбатты көрермендер, 40 ат бәйгені бастады. Алаң. Шаң екені ме? Шаң алаң, шаң. Міне. Бала көріне ма? Бала көрінеді, алдыңғы топпен келе жатыр. Міне келе жатыр. Міне кетті. Төрешілер айтып отыр, 40 ат. 40 ат. Бәйгені бастады. Енді арасында бұған дейін де бәйгеде үздік көрініп жүрген тұлпарлар бар екен. Жүрек торын атап жатыр, Гүлсарын атап жатыр. Енді білуімізше Гүлсары мен сіздегі ақтолқынның әкесі бір. Әкесі бір. Егін. Егін. Енді соңғы 2-3 жылдың көлемінде, әсіресе ол осы оңтүстік өңірлерде егіннің тұқымы қатты шауып жатыр, иә? Көрсеткіштері жақсы. Мына біз бір егіннің баласын айта кетейін. Әбдібеков Жаслан дейтін ағам болған. Сол кісінің шымшық деген биесін үйінен көріп, туып тұрған жерінен дайындағанымыз. Сол үш туған бие кезінде дайындадық негізі оны. Бірінші бәйгісі осы Аққұм ауылында, осы жерде ең бірінші сынақ сізге екінші орын алған. Содан байқадан да 2 болды. Содан Канезавод, киелі Көгершін ауылы, сол жерде көлік ұтты. Көлік ұтты. Одан 14 күннен кейін барып, алтын тұлпарды 2 болды. Содан қордайлық ағамыз Нұрмағанбетов Айдар ағамыздың Көкдауыл есімді сәйгүлігі жүрішінде жақсы көрсеткіш келді. Байғұтқан ба? Байғұтқан Алматы қаласында Панфиловта ұтқан алдыңғы жылы. Содан осы алдымызда өткен Астанада 3-ші орынға ие болған. Жарайсың Бағжан, жіберме. Жіберме, басып тап. Жіберме, жарайсың. Мінекей, ақтолқын енді басымды жібер деп бара жатыр енді. Мінекей бүгін дауысыңызда діріл бар ғой. Қол басып тұрсың ғой. Иә, күле алмайсың ғой бұндай кезде. Ат қосу оңай емес, уайымдайсың. Иә. Ешкім ұтылам деп келмейді бұл жаққа. Иә. Бәрі жүлдеден көрінсе, жүлдеден көрінеді. Енді қанша еңбек, қанша уақыт. Барлық атбегілер сол ақталса дейді ғой енді. Әрине. Жылдап дайындаласың, жарты сағатта тағдырың осы. Құрықта шешіледі ғой. Иә, иә. Қымбатты көрермендер, алтыншы айналым бітті міне. 1, 2, 3... Бағжан! 6 ат. Жүре бер осылай, жүре бер. Міне ішінде бағана өзіміз айтқан жаңағы Гүлсары бар. Көк ат, сіздердің ауылдарыңызға? Қордайдікі көк ат. Қордайдікі. 28-ші нөмірде біздің ақтолқын да осы 6 аттың ішінде.
Алда. Үш айналым қалды ғой. Міне, үш айналым қалды. Әлі 2 күрік бар. Осыдан кейін соңға кетесің, осыдан кейін. 36, 19, 28, 5, 14, 10. Сол 6 күрік бар. 10 айналымға кетті. Ау? Жоғы? Қанша күрік қалды, бауыр? Соңғы ба не өп кетті? Бағжан, енді соңға кеттің, енді соңға кеттің. Тізгінмен ойна. 11-ге. Тізгінің жіберме, Бағжан. Кете бер, кете бер де, кете бер де. Бірге кетіп тағы кетіп, кете бер де. Бағжан, асықпа, соңға енді кеттің. Тізгінің жина, Бағжан, тізгінің жина. Кете бер, сол қотпен кете бер. Мінекі қымбатты көрермендер, шешусіз сәт соңғы 500 метрлік мына үш ат таласып келе жатыр. Көп, қат тұрма, Бағжан, қат тұрма, Бағжан. Сала бер, сала бер. Мына жоқ еді ғой. А? Мына жоқ еді ғой. Қайыр. Мына. Я, мына жоқ болатын болады. Болды, болды, сақтатың, сақта болды. Мінекі қымбатты көрермендер, біздің тұлпар Ақтолқын аламанда екінші болды. Мына байқап тұрса кішкене оң аяғын ауыртып алғандай ұқсайды. Барып көрейікші. Желдет, желге қарай. Рахмет. Аламадық, е? Құтты болсын, Елім әке. Рахмет. Жақсы. Шабыс жақсы. Бағжанды азамат. Жаңа соң күрікті үш беріп қойған сен. Бір айдап қойды ғой соң күрікті. Үш жасар дөнендігін жасап жатыр. Жақсы. Жақсы. Жоқ, негізі 36 шақырымға осындай мықты шабыспен шауып шыққанның өзі. Иә. Тұлпарға тән қасиет қой. Нағыз тұлпар екенін дәлелдеді бүгін міне. Ақтолқын мықты, өзінің жасы толмаған, әлі дүние үшін байтал болса да үлкен аттармен бірге бәйге түсіп міне мәреңнің екінші болып кесті. Бұл да үлкен олжа біле берген. Алланың қалауы болсын. Еңбектеріңіз жанды. Құтты болсын. Бұйырса бәйгінің алды болыңыздар. Аумин. Түсінеміз енді. Кішкене аттың жарақаты бар, көңіл күйлеріңіз болмай тұр енді. Бұйырса жазылар. Әлі бәйгінің алды боларсыздар енді. Бәрібір Алладан. Қымбатты көрермендер, көрдіңіздер, атбапкері Мақсаттың сөйлеуге аса құлқы болмай тұр. Ол түсінікті, өйткені Ақтолқын жарақат, оң аяғынан жарақат алғанға ұқсайды. Енді жеңіл жарақат деп сенейік, Ақтолқынның әлі аламаны алда деп білейік. Енді қазір ұйымдастырушылар айта жатыр, бірінші келген көк ат, екінші келген Ақтолқын, үшінші, төртінші бопта аттар мәрені сызығын кесіп өтті. Соларды жариялай жатар. Ал біз келесі аламанға аттанамыз. Дүлдір дүбірінде жүздесейік. Балада ешқандай кінә жоқ, опытный бала, тәжірибесі бар бала, ойдағыдай шауып өтті. Шамасы сол ғой, деңгейіне қарай шаптады. Соңғы деп айтты ғой, біз шатасы қалдық па, сөйтіп кішкене скорость қосып еді, ат күшін кішкене жоғалтып алды ғой. Сөйтіп жел айнап келген соңғы емес деп біз тарттық қой, сөйтіп сөйтіп бәрібір де ана көк ат дәу ат ғой, адымы дәу. Тізім байты дүниені кішкентай кішкентай адыммен де алды ғой, өзі дәу ат өзінікін істеп кетті. Жаңа айтып өттім ғой, бір жылдап дайындайсың, жарты сағат 40 минуттық дүние, тағдырың шешіледі. Соған бола бір жыл жұмыс істейміз, 5 ай жұмыс істейміз, еңбектенеміз. Еңбекті ақтайтын ат болады, ақтамайтын ат болады. Ақтолқын еңбекті ақтап тұр. Ақтады, Аллаға шүкір. Жануардың жасы да жас болып тұр, үш жасар болып тұр. Тай құнанында мінілмеген болып тұр. Биыл 21 шақырымнан бастадық, мына алды 35-ке дейін жүгіріп берді, Аллаға шүкір. Жақсы күндеріміз көп болсын, әлі жеңісті күндер алда ғой.